Ассаламу алейкум, жарыс десе, жалындап тұратын жанкүйер қауым. Бүгін жексенбі, бұл дегеніміз спорт сағаты бірнеше минуттар мен эфир уақытын толтырайын деп тұр. Мен Арнат Дүйсен, ендеше біз хабарымызды бастаймыз. Бүгінгі шығарылымда Алатау баурайында ұлттық спорт толықтайтын қазақ күресінен Еуразия барысы өтті. Сегіз елдің қайсысы алтын тайқазанды жеңіп алды. Головкин Қазақстанда қашан жекпе-жек өткізеді? Жас боксшылар әлем чемпионатында қалай өнер көрсетті? Қазақ күресі олимпиада ойындарына алынады ма? Спорт тұлға айдарында Сәрсен Құранбек. Ұлттық спортымызды ұлықтайтын байрақты бәсеге. Желтоқсанның бірі тұңғыш президент күніне орай Алматыда 4-ші мәрте қазақ күресінен Еуразия барысы халықаралық турнир өтті. Жарысқа жалпы саны 8 құрама қатысты. Олар Грузия, Монголия, Польша, Ресей, Тәжікстан, Украина, Өзбекстан және Қазақстан. Аталған ұжымдардың барлығы бұған дейін қазақ күресінің сайысында бақ сынап көрген. Жеребе тәртіп рәсімінде Қазақстан Польша құрамасымен жұптасты. Алдымен Бозгілемде өзбек палуандар мен грузиндер белдесті. Биылғы жарысқа қатысушылар қатарында аталемге әйгілі палуандар аз емес. Грузия құрамасының сапында самбодан 4 дүркін әлем чемпионы Вахтанг Чидрашвили, 2 дүркін Еуропа чемпионы Давид Лариошвили, сонымен қатар әлем және құрлық біріншіліктерінің жүлдегерлері бар. Осылайша Грузиядан келген қазақ күресінің шеберлері өзбектерді 6-2 есебімен жеңіп жартылай финалға жолдама алды. 6-2 есебімен Грузия құрамасы жеңіске жетті. Екінші болып шыққан қазақ палуандары Польша құрамасымен белдесті. Бұл кездесуде 55 келіге дейінгі салмақта өнер көрсеткен Марат Нығматуллаев қарсыласы Майкл Петерді алып ұрды. Қалған жігіттер де таза жеңіспен қайтты. Тек Бағдаулет Сәбитов, Дәулет Пахридинов пен Мұхит Тұрсыновтар ұпай санымен жеңді. Жалпы есеп 7-0. Қазақстан жартылай финалда. Өзіміздің академиядан студенттер қатысыватыр. Марат Нығматуллаев бізде 4-ші курс студенті. Соларға барлығына негізі. Жарыс қалай өтіп жатыр? Керемет, ашшене мұқты. Жақсы, мұңғыл дезгеттер, молодец. Қазақтар бірінші орын алады деп ойлаймын. Өзіміздің қазақтар. Жігіті жақсы, айбет бүгін жат. Айбет. Моңғол спортшылары тәжіктерді жарыстан шығарып тастаса, грузиндер ресейлік палуандардан айласын асырды. Жартылай финалдық кездесулерді грузин мен Қазақстан палуандары бастады. Грузия палуандары осыған дейін өзбек құрамасын 6-2 есебімен ұтқан болатын. Алайда жартылай финалда қазақ палуандарына есе жіберіп алды. Тіпті 100 келіден жоғарғы салмақтағы белдесуде Айбек Нұғымаровтың қарсыласы күресуден бас тартты. Осылайша Қазақстан құрамасы финалға шықты. Сондай-ақ финалға екінші жолдаманы моңғол спортшылары мен украиндықтар сарапқа салды. Не дегенмен қазақ күресінің қыр-сырын моңғолдық спортшылар жақсы біледі. Тіпті олар 2014 жылы осы Еуразия барысын жеңіп алған болатын. 2 жыл бұрынғы чемпиондар Украина балуандарын тізе бүктірді. Қарсыластарды жақсы дайындап келген. Өздеріңіз көріңіздер, грузин балуандары ең мықты енді бұл жарыста фавориті грузин балуан еді. Енді деп үйтіп-үйтіп жеңдіге тұр. Бәріміз қазақ болып еді, жауыл жатып. Енді құдай қаласа қазір ойлап тұрмын, ақтықсында моңғол палуанмен шықса. Көптен күткен финалдық кездесу Қазақстан-Моңғолия. Қос мықты арасындағы белдесу тартысқа толы болары сөзсіз. Тек 66 келіде өнер көрсеткен моңғол балуаны қазақ спортшысынан айласын асырды. Серік Бердімұрат моңғол құрамасының қоржынына 2-ші ұпайды салды. Ал қалған 6 белдесуде біздің жігіттердің мерейі үстем болды. Тіпті соңғы болып шыққан Айбек Нұғымаров танымал Батсури Намсуриджаевті алып ұрды. Ең мықты командалар жиналып келді. Оның ішінде ең мықты командамыз мына Өзбекстан командасы, Грузия командасы, Монголия командасы, Украина командасы қосылып қазір мына өзінің ережесін көрсетіп отыр. Мен ойлап отырмын да, мына ең мықтының мықтыны жетті. Біздің балалар енді қалай болса да өзінің жеңістігін көрсетіп, өзінің дәрежесіне жетті деп ойлаймын мен. Жарыста жалпы өзіміздің болжамымыз бойынша 3 команда бізге лайықты қарсылас бола білді. Өзбекстан және Монголия және Грузия. Жеребені, соқыр жеребе байланысты, Өзбекстан мен Грузия бірінші кездесу екеуі түсіп қалды. Сосын біз Польшамен бірінші қат көттіп, сосын грузиндермен завық финал кездестік. Осы Қазақстан халқым теледирден көрген және осы жерде ол көрермендердің қолдауымен грузиндерді ұтып, финалға шығып, ақтықсында моңғол палуандарын ұтты. Жеңімпаз команда 10 миллион теңге иеленсе, екінші орынға 6 миллион және үшінші орынға 4 миллион теңге және тиісінше алтын, күміс және қола тайқазандар берілді. Айта кету керек, Алматыдағы бәсеке 100-ден аса елде көрсетілді.
Бокстан Санкт-Петербург қаласында өткен жастар арасындағы чемпионаттан Қазақстан құрамасы олжалы оралды. Атап айтқанда, Садриддин Ахмедов алтыннан алқа тақса, Бекнұрмағанбет пен Саматәлі Толтаевтар күміспен күптелді. Ал Бекзат Нұрдәулетов қола жүлден қанжығаға байлады. Жігіттер елге оралды. Жүлдегерлерді Алматы әуежайынан туыстары мен жанкүйерлер қарсы алды. Ең қиын жекпе-жек ол сол финалдық сол Америка қарсыласым қиын болды. Былай жақтықтырушыға не айтты, соны жасадым. Жақтықтырушыға рахмет, олар көмектесіп сол осындай неге жеткізді. Жақтықтырушыға рахмет айтам. Біз енді 5 жылдан бері жаттығып жатырмыз, 2011-ден бастап. Осы уақытқа дейін енді жалпы көңілімнен шығып жатыр. Жігіттердің дайындығы да осы жоспарлаған жоспарымыздың бәрі жүзеге асты. Бірақ енді әрине бізге бұл күмістің бағасы алтынмен пара-пар ғой. Өткен аптада Алматыда спорттық Алматы бағдарламасы аясында 5 пен 8-ші сынып оқушылары арасында спартакиаданың финалдық ойындары өтті. Жарысқа 8 ауданнан 240 оқушы қатысты. Олар асық ату, үстел теннисі, шағын футбол мен баскетболдан үздіктерді анықтады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерге құрмет грамоталар мен медальдар табыс етілді. Аудандық жарыс болды, одан кейін осы жақында Алмалы ауданынан набор болды, отбор болды. Соның арасынан мен барып бір защитаның несін ойладым. Өте жақсы болды, бірақ өкінішке орай орын аламадық. Қазақстандық боксшы Геннадий Головкиннің бапкері Абель Санчес келесі жылдың жоспарымен бөлісті. Головкин наурызда рингке шығатыны белгілі. Одан кейін маусымда Қазақстанда жекпе-жек өткізеді. 42 пен 90-ға кездесулер жоспарлап отырмыз. Біз ойлаған, бұрын атап өткен адамдармен кездескені жақсы. Олай болмаса да ол рингке шығады. Ол 34 жаста, деді Санчес. Құрылғаны 2 жыл болған Намыс кәсіпқой спорт клубының жігіттері әлемдік жарыстарда ел қоржынына олжа салып жүр. Мәселен, осы клубтың спортшысы Әлімжан Сүлейманов 26-27 қараша күндері Қытайда өткен әлем біріншілігінде күміспен күтелі елге абыроймен оралды. Намыс клубының атын шартарапқа мәшһүр қылған Берік Шыналиевті де ерекше атауға болады. Тәжірибелі майталман қараша айында аралас жекпе-жектен Чехияда өткен Еуропа чемпионатында қола жүлдеге ие болды. Сондай-ақ ол қоян-қолтық ұрыстан Азия және Еуропа чемпионы, әлем біріншілігінің 2 дүркін жеңімпазы. 90 айының 15-іне Қазақстан чемпионаты болады, осы аралас жекпе-жектен. Сонда өнер бақсынап көреміз, тәжірибемізді ұлғайтамыз. Бір шетінен көңілді толықтыратыны ол жарыста алғашқы нокаут мен жасадым. Екі-ақ нокаут болды. Мен жасадым және бір румындық, чехтің жігіті ауыр салмақта қолмен ұрып қалады. Екі нокаут қана болды, қалғанның барлығы жаңағы ауырту әдісімен жеңістер болды. Спорт сағаты өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі спорт тұлғайларында ерекше қонақ, кеше ғана аяқталған Еуразия барысы халықаралық турнирінің ұйымдастырушысы десек те болады. Ұлттық спортты ұлықтап жүрген азамат, Қазақ күресі федерациясының бірінші вице-президенті Сәрсен Құранбек ағамыз біздің бүгінгі студиямызда. Сәрсен Абайұлы, біздің арнамызға сұхбат беруге уақыт тапқаныңыз үшін мың алғыс айтамыз. Ең алғашқы сұрақ, енді кеше ғана аяқталған халықаралық турнир жайында айтып өтсеңіз, жоспарлағандай өтті ме жалпы турнир? Армысыздар, жалпы бұл Қазақ күресінен халықаралық Еуразия барысы турнирі осымен 4-ші рет ұйымдастырылды. Ең алғаш 2013 жылы біз Тараз қаласында осы жарыстың жалауын желбіреткен болатынбыз. Содан бері 3 мәрте өткізілген, осыған дейін 3 мәрте өткізілген турнирді бірінші және 3-ші ұйымдастырылған турнирлар барысында Қазақстан командасы жеңіске жеткен болатын. Екінші турнирде Моңғолия командасы ұтқан болатын. Ал биылғы жылы біз осы оңтүстік астанамыз Алматы қаласының Алматы қаласында универсиадаға байланысты салынған Алматы арена спорт кешенінде тұңғыш президент күніне орай Қазақстан Республикасының 25 жылдық тәуелсіздігінің мерейтойына орайластырып осы турнирді ұйымдастырды. Жалпы бұл турнирға әр кездері 8-ден 12 командаға дейін қатысып келген болатын. Бұл жолғы жарысқа барлығы 8 команда қатысты. Оның ішінде осы өткен турнирларда жүлдегер болған жеңімпаз атанған Моңғолия, Өзбекстан, Грузия, Украина тәрізді елдердің мемлекеттерімен қатар Ресей, Тәжікстан, Польша командалары қатысты. Жалпы жарыс меніңше жаман өтпеген сияқты. Әрине, оның бағасын еліміз береді, халқымыз береді. Дегенмен көрермендердің, соның ішінде телекөрермендердің де қуанышында шек болмады ғой деп ойлаймын. Жақсы, енді жаңа айтып өттіңіз телекөрермендеріне. Осы тұста трансляциялау жағы қалай болды? Осы Еуразия барысы қанша елге таралды? Турнир тікелей эфирде 7,5 сағат бойы көрсетілді.
Ал енді өздеріңіз білесіздер, біз 2013 жылдан бастап осы қазақ күресінен өткізілетін Қазақстан барысы, Еуразия барысы, әлем барысы секілді ірі турнирлардың барлығын тікелей эфир арқылы шетелдіктерге де таратып келеміз. Соның ішінде мынау Ресейде орналасқан Боец телеарнасы, Түркиядағы ТРТ арналары үнемі тұрақты түрде біздің ақпараттық демеушіміз болып келеді. Ал биылғы жылы соған Матч Планета, Вокс ТВ секілді ресейлік телеарналар қосылды. Жалпы ұзын саны шамамен 67 мемлекетте біздің осы турнирімізді тікелей көрермендер тікелей эфир арқылы тамашалай алды. Айта кететін дүние, бұл хабарлар 4 тілде таратылды. Қазақ тілінде, орыс тілінде, түрік тілінде және ағылшын тілінде таратылған болатын. Тағы бір айта кететін дүние, біз мына UFC секілді шетелдік америкалық телеарналармен де қазір байланыс орнатып жатырмыз. Болашақта мен ойлаймын, осы қазақ күресімен өткізілетін турнирлер осы Америкада құрлығында, басқа құрлықтарда таратылатын күн жақын ғой деп ойлаймыз. Жақсы, енді әңгімемізді жалғастырсақ, осы күні кеше ғана қуанышты хабар естідік, осы қазақ күресі ЮНЕСКО-ның мәдени мұрасына еніпті. Құттықтаймыз. Енді алдағы уақытта олимпиада ойындарына қазақ күресінің енуі қаншалықты мүмкін? Осы турасын айтып өтсеңіз. ЮНЕСКО-ның кезекті жиналысында қазақ күресі мәдени мұра ретінде бекітілді қазақ халқының. Осы қуанышты хабармен сіздермен де бөліскіміз келеді, елімізбен бөліскіміз келеді. Ал енді қазақ күресінің олимпиада немесе Азия ойындарына кіру мәселесіне келетін болсақ, ол алда атқарылатын шаруа. Бір күннің жұмысы емес, бұл үшін ел болып бірігіп, жұрт болып жұмылып дегендей барлығымыз жұмыс істеуіміз керек, жан жақты таратуымыз керек. Ол үшін біздің күресіміздің беделі арту керек. Ең бірінші кезекте елімізде осы қазақ күресінің танымалдылығы өте жоғары деңгейде болу керек. Содан кейін шетелдік федерациялардың қызметін күшейтуіміз керек. Мынау халықаралық спорттық ұйымдар, соның ішінде халықаралық олимпиада комитеті, Азия олимпиадалық кеңесі, мынау Африкада орналасқан олимпиадалық кеңес, Европа олимпиадалық кеңесі, Америка құрлығының олимпиадалық кеңестерінің барлықтарымен тығыз қарым-қатынаста, байланыста болып, үлкен-үлкен жарыстар өткізіп, жобаларды жүзеге асыру арқылы біз қазақ күресін болашақта олимпиаданың бағдарламасынан көре аламыз. Келешекте бұйырса 2017 жылы өтетін Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесінің аясында біз осы әлем барысын тағы да қайталап ұйымдастырғымыз келіп отыр. Дегенмен болашақта осындай үлкен ірі жарыстарды салмақ дәрежелері бойынша өткізуге де біз мүдделі болып отырмыз. Осы ойға алған мақсаттар, ойлар жүзеге асатын болса, болашақта бұйырса олимпиадаға енгізу туралы қазақ күресін мәселені қозғауға болады ғой деп ойлаймыз. Сәрсен Абайұлы, осымен біздің шағын әңгімеміз өз мәресіне жетті. Біздің арнамызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетеміз, бүгінгі спорт туралы айдарында қонақта болған қазақ күресі федерациясының бірінші вице-президенті Сәрсен Құранбек. Сәлеметсіз бе? Сіз үйретесіз бе маған? Сәлеметсіз бе тағы? Мен дайым. Сәлеметсіз бе? Бүгін сіз қолдобы, яғни ганбол жаттығына келіп тұрсыз. Мен сізді бүгін осы ганбол, яғни қолдобы ережелерімен таныстыратын боламын. Сонымен неден бастасақ болады? Жаттығудан. Жаттығу алдымен бастар кезде біз барлығын, денеміздің барын шынықтыруымыз керек, яғни бастан аяққа дейін тіземізді, қолымызды, яғни өйткені бұл ең бастысы ганболда өте ауыр спорт түрі, сондықтан жарақаттар, ауыр жарақаттар өте көп болады бізде, сондықтан барлығын біз жаттығудан бастаймыз. Денемізді жүгіру ретінде қозғалтамыз, жүгіру кезінде. Енді ең алғаннан кейін белімізді істейміз. Ол бел істегенде секіруіміз керек осылай. Бұның
айта берсе барлыгы өтө көп, эң басты тиземизди иштөөбүз керек бол. Біздің жаттығы осылай аяқталады, жүгіру жарысындағы. Ендігі кезек біз доппен істейміз барлығын. Ендігі кезек доппен біз қолымызда, яғни сіз менің алдында тұратын парам боласыз. Жаттығыда ең маңызды біз иығымызды жаттықтыруымыз керек. Кейін ауыр жарақаттар алмау үшін қимылдай жасауымыз керек бәрін ылғи. Қимыл, қимыл, қимыл. Я, осылай, осылай. Ганболда ең қолдауымда ең үлкен, ең маңызды рөлді атқаратын ол қол әрдайым осылай. Барлығын дұрыс істеу керек. Яғни қол, аяқ, барлығы дұрыс істеу керек. Мысалға, сіз оң қолды болсаңыз, барлығы оң аяқпен бізде үш қадам болады секірген кезде, яғни допты лақтырар алдында үш қадаммен біз істейміз барлығы. Бір, екі, үш. Осылай секіріп, аяғыны кеспен әдемілеп, егер дәл, мысалға, түскіңіз келетін, дәл доп түскіңіз келетін жерге, мысалға, девятка дейді, өзіңіз белгілі түскіңіз келетін жерге дәлдендеңіз, кеспен барлығын бұтыр керек аяғына дейін. Бізде лақтырудан өте көп, яғни әділіс тәсілдер. Әсіресе Европа елінде, бізде Қазақстанда онша көп қолданбайды, әрине мұндайларды, бірақ Европа елінде өте көп болады. Яғни вратарды қақпашына алдау болады. Кәне вратар тұрыңыз, мен сізге көрсетейін, қалай болу. Қақпашы осылай қатты шығатын кез болады. Сол кезде қақпашына алдау кезінде біз осылай лақтырамыз. Яғни қатты емес, төбеден лақтырып жіберуіміз керек. Осындай әдіс тәсілдер болады. Енді мен сіздің істеп көргеніңізді қалаймын. Мен қақпаға тұрамын, сіз маған дәл осылай лақтырғаныңызды қалаймын. Қане көріңіз. Ол сіз дұрыс істемеңізді қазір. Сіз менің қолыма түскен себебіңіз, сіз өзіңізді алға қарай қатты тартып жердіңіз. Яғни қолыңыз сіздің дәл осы иығыңызбен бірдей болды. Міне осылай істедім. Ал негізі істеу керек, бізде барлығы өте анық қонуы керек. Яғни қолдан бастап, қолды алып, лақтырғанда тұруыңыз керек. Аяқ барлығы. И лақтырған кезде кестіңізбен аяғыңыз аяғына дейін бару керек. Қызық болу үшін, яғни сіз түсіндіңіз деп ойлаймын, барлығын енді барлығын мен сізге ойын былайша қалай болатын түсіндірім келеді. Яғни қорғаныста шабуылда қалай ойнау керектігін. Сіз қорғаныста болыңыз, ал мен шабуылда болайын жарайды қазір. Сізге қорғаныста қалай тұру керектігін көрсетейін. Допты ұстай тұрыңыз. Сіз мен центр ойыншы болғандықтан, сіз центрде ойнайсыз, яғни менімен бірге қарсыланатын боласыз. Сіз осылай жарты қимылда тұруыңыз керек, яғни тіке емес, жарты жақта тұрып, маған осылай қимылдауыңыз керек. Мен оң қолды болғандықтан осылай маған қарама-қарсы тұруыңыз керек қимылда әрдайым. Ал мен сізді өзімнің финттеріммен алдап ойынды көрсетемін. Енді мен қарсыласта боламын, сіз шабуылда боласыз. Ең бастысы сізге қалай айтсам болады, мен сізге қарсыласта болған кезде сіз маған қарауыңыз керек, мен қалай қимылдайтынымды. Яғни мен сізге оң жаққа барсам, сіз мен сол жаққа алдап өтуіңіз керексіз, немесе мен сол жаққа барсам оң жаққа. Өзіңіз қалай алдағыңыз келеді үйренгеніңіз бойынша. Барлығы бастамасы жаман емес, әрине бұл сіз шебер болмағандықтан өте жақсы істедіңіз деп ойлаймын.
Міне, сіз бүгін барлығын үйреніңіз деп ойлаймын. Біз жаттығудан қалай денемізді қыздырудан бастап, допты қалай, яғни финт жасауды барлығын сізге үйреттім. Енді дәл қазір кезек. Сізге бізде 7 метрлік айып доп деген бар. Сізді, яғни пенальти бұл айтады, сіздердің тілдеріңізбен. Сізге осыны көрсеткім келеді. Сіз қақпа тұрғаныңызды қалайым, ал біз сізге лақтырамыз осы 7 метрлік айып допты. Сонымен кеттік. Мінекі, құрметті көрермендер, Қазақтың палуандары 4-ші Еуразия барысында жеңіске жетіп отыр. Бүгінгі бағдарламамыз осымен тәмәм. Алдағы жексенбіде тура осы уақытта қайта қауышқанша, өмір атты жарыстар біріміз жеңіс тұғырынан көрінейік. Алматы арнасы қосулы болсын.